Қазақстан халық ассамблеясы бастаған ұсынысты Шымкенттегі Балтекстиль кілем фабрикасын қызметкерлерде қолдап отыр. Үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында. Іске қосылған кәсіпорында қазір 170-тен астам тұрғын еңбек етеді. Оның 75% жастар. Зауыт технологы Ғабит Ленчиев президент сайлауын биыл өткізу алдағы кедергілерден сүрінбей өтіп қана қоймай, кәсіпорындар мен жаңа жұмыс орындарының көптеп ашылуына мүмкіндік береді деп есептейді. Фабрикадағы кілем станоктарының бірін басқаратын жас маман заманауи қондырғылардың тілін жетік меңгерген. Кәсіпорын жылына 2 миллион 300 мың шаршы метр кілем шығарып жатыр. Бұл көрсеткіш жобаның екінші кезеңі жүзеге асқанда 2 есеге артпақшы. Ал отандық өнімнің бағасы шетелдікінен 20% арзан. Қазақ кілемдерін тігіп жатқан 23 жастағы Ғабит ассамблеяның игі бастамасын жас мамандар да бір ауыздан қолдайтынын жеткізді. Ассамблеясы бастаған бастамаларды толық қолдаймын. Тұрақты жұмыс болса, айлығымыз болса, және осындай өнеркәсіптер ашыла берсе, жас мамандарға сол керек қазіргі таңда.